Екі дегенім екеу, үш дегенім үш күр, төрт дегенім төрт күл. Сен жұмасын, Аружан, мен жасырнамын. Түү, ұлғида мен жұма беремін, оңға дейін ақ санаймын. Бір, сығалап қарама. Мен айтпай. Я, айтпай. Бес, жетті. Қайда тұлсам екен, а? Тоғыз. Болды, болмағаны қалды. Әжіран қайда тығылды? Тауып қойдым, тауып қойдым. Әжіра, қане шық. Қандай ескі құмыра. Құмыра? Я, мына жері тесіліп қалыпты. Ұстайтын жері де сынып қалған. Бұл құмыраны неге тастай салмайды? Білмеймін. Атамнан сұрап көрейік те. Ей? Ой, кім жөтелді? Мені тастауға болмайды. Мен тарихи жәдігер отырардың топырағынан күйдіріліп жасалған. Нағыз хашшилердің қолынан шыққанмын. Сендер қорқпаңдар, қарақтарым. Мына шатырда тұрып, әбден ішім пісті. Сөйлейтін құмыра? Ішінде батарейкасы бар, ойыншық емес пе? Мүмкін, солай болар. Қане, көрейікші. Я, көрейік. Абайландар, бүлдіресіңдер. Мұналар қайтеді, я. Ішінде бір нәрсе бар мекен? Қазір ештемеде жоқ. Кешіріңіз, ата, сонда сіз шынымен-ақ сиқырлы құмырасыз ба? Ай? Жоға, қайдағы сиқырлы? Мен жай әншейін көне отырар құмырасымын. Отырар? Ол біздің ауыл ғой. Біз отырар төбені де білеміз. Отырар төбі? Я? Ая, бір замандарда ол жерде үлкен қала болған. Ұлы Жібек жолы бойындағы отырар халқының алтай бойы жауға тойтарыс берген ерлігін өз көзіммен көрдім. Құмыра атай, бізге отырар қаласы туралы айтып беріңізші. Иә, ата, отырар халқының ерлігін менің де естігім келіп отыр. Иә. Жарайды, қарақтарым. Туған жердің тарихын білген жақсы. Мен ол кезде шеберханадан жаңа шыққан құмыра едім. Кезде еш жеріңіз сынбаған беді? Жоға, сауда керуендеріне сынған түбі ойылған құмыраларды алмайды ғой. Менімен зығыр майын тасымалдайды. Үші сұртым майланып, жөп жылтым болдыретімін. Заман-ай десеңші, өтті де кетті. Енді міне, ешкімге қажетім жоқ. Мына шатырда шаң басып жатырмын. Жыламаңыз, құмыратай. Сіз бізге қажетсіз. Біз сізді сүртіп, тазалап, тіпті майлап жылтыратып қоямыз. Ал сіз бізге ертегі айтып бересіз. Әй, айна алайындар. Жарайт, айтып беремін әрине. Ал қазіргі тыңдайтындарың ертегі емес. Нағыз болған оқиға. Мен отырар шаһарына ел басына күтуға нағыз қиын қыстау кезеңде тап болдым. Қалың жау әскері отырарды торшап алып, алтай бойы ала алмай, Шыңғыс ханның ұлы Шағатайдың амалы тоғысылған шақ, өліспей беріспеуге бекініп, бала шаға тіпті қарттарға шейін, өз қалаларын жан тәнімен қорғаудағы ерліктерін сөзбен айтып жеткізе алмаймын. Оны тек көзбен көру керек. Ата, сіз бізді сол заманға бір сәтке болса да апара аласыз ба? Я, біз де өз көзімізбен отырар тұрғындарының ерлігін көргіміз келеді. Өтінемін, құмыра ата. Әй, қарақтарым-ай, ол бір оп-оңай нәрсе деймісіңдер? Онда бару өте қауіпті. Құмыра ата, сіз жаңа өзіңіз айттыңыз емес пе?
мына шатырда тұрып әбден ішім пысты деп. Егер де сіз бізге сол заманды көрсетсеңіз, біз сізді мұражайға өткіземіз. Мұражай деген не? Мұражай деген сіз сияқты көне тарихи жәдігерлер тұратын жер. Онда қылыш, найза, сауыт, ескі заманның жүзік, білезік сияқты тағы да басқа түрлі заттары сақталады. Оны адамдар күнде көріп тамашалайды. Әй, қоғыздар, ай, жарайды, келістік. Мына жерде тұра беріп, бір күні қирап қалармын. Ал мұражайда мен сияқты ескі заманның жәдігерлерімен бірге боламын. Кім білет, мүмкін ескі таныстарымды кездестіріп қалармын. Алақай, Аружан, біз мұнымен қаласып көреміз. Ал олай болса, бері қараңдар. Менен мұқтылап ұстап алыңдар. Бірақ сүт пісірімдей уақытқа ғана алып барамын. Түсіндіңдер ме? Иә? Ал қыздарым, дайынсыңдар ма? Дайынбыз, ата! Турлайды, мүслима, қас, сүт! Аружан, мұқтап ұстап ал! Қайдамыз? Иә. Отырар! Не болып жатыр өзі? Өлмей. Қане, тезірек жауынгерлерге апарып бере қойыңдар. Мінекей, алыңыз. Әй, қане, жағаласпай, айтыңдар! Әй, қыздар не ақтасыңдар? Отыста сұрып көрмесіңдер, тезірек. Қайдарда баспана қалып кетіңдер. Қане қыздар, бері жүгіріңдер, тез-тез. Тоқташы. Ана біреуді қарай.
келіңдер балалар, кіріңдер, кіріңдер. Құмыратай қайда екен? Ал мына көне құмыра отырарда жасалған. Иә-иә, бәріңе белгілі Алтай бойы жауға берілмеген әйгілі кітапханасы бар болған. Тарихи қаһарман қала отырар.